Өскемендегі Пушкин атындағы облыстық кітапханада мүмкіндігі шектеулі жандар үшін арнайы жеделсаты орнатылды. Былтырдан бері мұнда кедергісіз кітапхана деген атаумен үлкен жоба жүзеге асырылып жатыр. Осы жобаның аясында ғимараттың кіреберісіне пандус жасалды. Енді жүріп тұруы қиын жандар үшін жеделсаты орнатылды. Оның көмегімен оқырмандар екінші қабатқа еш қиындықсыз көтеріледі. Сонымен қатар кітапхананың есіктеріне арнайы сары белгілер жабыстырылған. Бұл көзі нашар көретін адамдар үшін жасалған. Өйткен олар барлық түстердің арасында сары түстің ең бірінші байқайды. Есту және көру қабілетінен айырылған адамдар облыстық кітапханада курстарға қатысып, ағылшын тілін үйрене алады. Ал жақын арада оларға арнайы компьютерлер сатылып алынбақ. Мүмкіндігі шектеулі адамдар да біздің кітапханаға келіп, жаңа бос уақытын өткізеді. Оларды аз деп айта алмаймыз. Әсіресе біздің көбінесе олар біздің көркем әдеби кітаптарды өте көп қолданады. Үйлеріне алып, журналдар болсын, көркем әдебиет болсын, сонымен қатар біздегі әртүрлі кітапханадағы клубтарға қатысады. Олардың саны енді мына жедел сат орнатылғаннан кейін, пандус орнатылғаннан кейін біз ойлаймыз, бұрынғыдан да көбейе түсетін шығар деп.